Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Үрбіш Әмір, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай қатпарлы самса жасайтын боламыз. Оның қамырын қалай дұрыс дайындаймыз, қалай қатпарлы болып шығады, сонымен бөлісетін боламын. Сондай-ақ менің каналымда қазан самса, ұйғыр самсасы және самса түйудің 8 түрлері тағы басқа да видео рецепттерді таба аласыздар. Мен сіздерге төменге ссылкасын қалдырып қойдым. Ал сіздерге видеоның соңына дейін көруге кеңес беремін. Сәттілік. Қамыры үшін жұмыртқа, тұз және су керек болады. Ішінде тұзы ерігенше араластырамыз. Аз-аздап ұн қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Мөлшерінен артық қоспаңыздар, қамыр бізде қатты болмауы керек. Қамыр осындай сағызша жұмсақ болып созылып тұру керек және қолға жабыспайтындай етіп жақсылап илеу керек. Дайын болған қамырымызды ыдысымызға салып, бетін 5-10 минутқа демалуға қойып қоямыз. 10 минут демалдырдым. Енді осы қамырды үстінен екінші қайтара жақсылап илейміз. Кез келген қамыр болсын, нан ашсаңыздар да екінші қайтара илеңіздер. Ол қамырдың июі қанып, жақсы жайылуына да, арасындағы іртіктердің жазылуына да септігін тигізеді. Осы жерден 2 бөлікке бөліп, суалаларды жасап, бетін 5-10 минутқа жауып демалдырып қоямыз. Бір-біріне қатты жабыспау үшін екеуінде ұнға малып алдым. Қамырды жаятын кезде бастапқыда ұнды көбірек сепкен дұрыс. Сонда қамырыңызға бастапқыда ұн жақсы сіңіп, соңғы жақтарына қарай ұнды көп қажет етпейді және жайылуға ыңғайлы болады. Сондай-ақ менің каналымда қамырды тез жаюдың әдісі бар. Онда сіздерге төменде сілтемесін қалдырып қойдым. Бізге енді кез келген сармай түрі болады, маргарин болса да, сармайды осылай қатты ертіп жермеу керек. Мен микроволновкада жай жарты секундқа ғана ерттім, осылай жұмсақ қоймалшыңдау болып тұру керек. Орап жатқанда жақсылап нығыздап ораңыздар, арасына қатты ауа кіріп кетпесін. Екінші қамырымызды жайып болғанша уақытша салафанға сала тұрамыз. Екінші қамырды жайып болдым, міне сармайын жақтым. Енді осы бірінші қамырымызды жайылу тұрған қамырдың үстіне қосып, осымен бірге орайтын боламыз. Дайын болған қамырды тоңазытқышқа кем дегенде 1-2 сағатқа қоямыз, немесе 1 түнге қойсаңыздар да болады. Ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Мен бұл жерде асқабақ, картоп және пияз, осы 3 ингредиентті қолдандым. Сіздер кез келген ет, тартылған ет болсын, өз қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Тұз, қара бұрыш, қызыл бұрыш және сұйық май қоямыз. Сонда кішкене сочный болып шығады. Зіре қоссаңыздар болады. Жақсылап араластырамыз. Қамырым 1,5 сағат тұрды. Енді бұны кішкентай бөліктерге бөліп шығамыз. Бір жұмыртқаны жақсылап араластырып, әрқайсының бетіне жағып шығамыз.
үстілеріне осындай күнжіт немесе седана сепсеңіздер болады. 180 градуста 30-35 минутта пісіреміз. Нанды қандай градуста пісірсеңіз, мұнтты тура сонда градуста пісіріп шығасыз. Өйткені әркімнің пеші әртүрлі болып шығады. Біздің самсаларымыз пісіп шықты. Қараңыздар, сондай әдемі сарғыш болып. Және бұл самса өте тойымды, тіске басар деп айтсам болады. Осы ретте сіздерге бір лайфхак айта кетейін, пайдалы кеңес. Барлығын түйіп болғаннан кейін, тура сол осы түйілген күйінде морозильникке сақтап қойсаңыздар, сіздерде 1-2 апта уақыт көлеміне дейін тұра береді. Кез келген уақытта алып пісіре бересіздер. Құрметті көрермен, видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Егер тіркелмеген болсаңыздар келіп кетіңіз және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сонда сіз менің келесі видеомды жіберіп алмайсыз. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмір. Келесі видео рецепті кездескенше.